Йоу, қалайсыңдар, достар? Сіздермен бұл мен және де Еркебұлан. Бүгінгі видеода біз осындай бір патша деген бір ойынды ойнайтын боламыз. Және де менің түрімді енді көріп тұрған шығарсыңдар. Так, және де видео өте көп шықпай кетті, айта кететін болсақ. Так, біз бүгін телефонмен, мышкамен ойнаймыз. Міне, көрдіңдер ме, мына теле, то есть мынау мышка. Біз қазір оны телефонға жалғадық. Міне, көріп тұрғандарыңыздар, міне, мынау телефон өзі. Бүгін біз осындай бір керемет патша деген ойынды ойнайтын боламыз. Мынау, короче, мынау пышақ ұстап жүрген адам, бүйтіп деп ысқырып жүрген біз, короче, анау патша. Біз осы патша болуымыз керек. Ал кеттік, ал оны жетеді, қарайды. О, давай басайық. Тупой. Давайте, достар, видео аямай семіз лайктарын басып кетіңдер және де арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Ей, ё-моё, жөтеліп. Так, кеттік, ал. И ой, өлтірген деп ойладым. Міне, мынау кәдімгі мышканың андай хп деп тұр, білмеймін, HyperX деп па, білмейді екенмін мышканың атын. Мына мына провода неше жасап тұрған шығар өзі. Так, о, иә, кеттік, ал. Өл, тез. Қарама, қарама. И мынау біз ғой, ема. Мына, мына осындай керемет мышка десе онан қара, анау қандай трусы киіп алған. Алдында осындай видео керемет түсірген болатынбыз. Ол кезде біз сол видеоны до конца көрген адамдарға айтайын, біз ол кезде баг тауып алғанбыз, өте керемет баг кәдімгі, ема. Және де мынада читерский не бар ғой, қой, алып кетті. О, түсін, осы клоун не істеп жүр екен? Ема, ананың қарама, пышақ түсіп кете жаздады ғой. Бә! Тупой Еркебұлан, не үшін қарадың мен? Тупой. Міне, құр бар. Достар, скоро мен мынандай, ема, повезло. Скоро мен, достар, осындай бір клавиша аламын. Мына бір блютузбен кіреді да, то есть мен телефонмен стрим жасайтын боламын. Ей, патшаға жақын қалдық қой. Мен патшаға жақын қалдық. Жеңетін сияқтымыз ғой, тоқта. Ой. Неге қарадым? Бля. Мен де осындай камера бірінші рет қосып тұрмын. Бұл менің екінші каналым, достар. Айта кетейін. Так, пышақты қоса берейік. Қалай қарайды мынау? Ой. Тупойский. Мына мышкамен қозғау қиын, өйткені астында жаңағы не жоқ қой, мышканың өзінің астына қоятын нәрсесі бар ғой, достар. Так, өледі. О, өлді. Қандай трусы киіп алған? Қызық болып тұр маған. О, мынадай жүрек киіп алыпты ғой. Бәле, осыларды жек көремін маған. И блин. Ұтылып қалдым ба мен? Тупой. Қайта алмасам ба? Ал, кеттік, ал. Ой. Лайк. Достар, егер тағы да лайк бассаңыздар, мен осы мышкамен тағы да басқа ойындар ойнайтын боламын. Так, ал, кеттік, ал. Сен по-любому ұстап аламын. Бәле, қиын ғой. Және де, достар, анау бір сары официант па, анау қайсысы еді? Сары официант па, бір адам келеді да, сары футболка киіп алған ғой, и сол бізге ана дәрі береді да, и соны ішкен соң біз хпымыз бесконечный болады, то есть біздің хпымыз жоқ болады кәдімгі. Ема, соны көргем, ютуберлерден көргем осы ойында. Так, давай, біз осыны жеңуіміз керек, давай. Ой, не үшін жібердің мышканы? А, қарама, қарамашы, қарамашы. Ух, ема, мына мышкамен басу қиын ба или мен баса алмаймын ба, білмеймін. Ал, кеттік. Ал, о, қызыл тұр. Желяна. Бізге кім керек? Жаңа официант па, кім өзі? Михалыч, атын Михалыч деп қоямыз па? Қалжыңдап. Ол қарамау керек. О, міне, міне, міне! Ема, читерский нәрсе ғой мынау. Бүйткен оңай кетті. Давай, бастай тез бол. О, все, жеңеміз! Победа за мной! То есть біз мына жақта анда сүзген мынандай бір қылыштар бар, достар, соған түсіп қалмау керек. Так, ал. Так, бас. Мына қозғалу өте қиын ғой. Так, ыңғайлы қойып қояйын, басып отырамын. Чик, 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 чик. Камера қойып қояйын. О, қоры бар. Мен бесконечно қарай аламын, өйткені қараңдар, мында қызыл менде жоқ. Міне, қараңдар, міне, ема, пышақ түсіп кете жатады. Қазір мен көрсетемін сіздерге. О, ема, мышка тез басты. Алып кетіңдер, алып кет, зынданға тастаңдар. Өйтіп бесконечно қараймыз. Мә, че там, не істей аласың, ей? Атыңды өйстіп корольға шығып кетсек, иә, қызық болар иә. Давай! О, о, ема, победа! Ема, дерзкий победа ғой! Ема, отыршы, біз жеңдік! Ебой! Ох, ема, мынау не анау, қылыш па, не? Біреудің құйрығына тыққан сияқты, қанап кеткен сияқты. Ебой, біз мына мышка арқылы жеңдік. Мына, достар, мен көрсетіп кетейін, осындай бір хайпер икс па, мен не білемін, білмеймін атын әйтеуір. Жеңді. Енді осымен видео аяқталды, достар. Сіздермен болған бұл мен және Еркелан және де мышка деп па, қалжыңдаймын. Енді давайте арнаға жазылуды ұмытпаймыз және де аямай лайктардың басыңдар және де комментке өздерің керемет пікірлерін жазыңдар, достар. Мен обязательно оқимын. Бірге видео түсіремін деген адамдар болса, давайте, комментке жазыңдар. Так, болды, енді видео бітті.